Қырым сиятлары. Қадими тарихның акс седасы. Бин йылларға малик ат чапышуларының изләре. Қарамани әрекетлер, жесур аскерлер. Оларның талдасы ве ғалебеге джелп еткен қорқу билмес сеслері бу ерде тамыр атқан ве милләтимиздің шекилленмесінде иштирак еткен чешит қабиле ве мәдениетлернең бешігідір. Құрған, бұрышкен, амма тамырлары да сағ олған терек. О, бұ топрақның сайыбы кебі қадимидір. Қырым сиятлары. Сәлем алейкум, сайхылы достлар. Бүгін біз сізлерің бірлікте сеяхатқа бара жағымыз ер, ескеден қалма весіқаларда ве ел язмаларда та 12-ші асырда аңылып кече. Бүгін біз мұсафырлікке Бақчысарай районының Черкес-Керман көйіне бара жағымыз. Бұ көй зиманеви харитада әнді йоқ, ләкен бұ көйінің әвлятлары өз туған мекенларыны көз бебегі кебі сақлап қалмаға тырышалар. Бөліліктен бүгін біз дабыр Қырым саяфесіні өгренеп, бұ қави керманларының, қая ташларының сырларыны өгренеджекміз. Черкес-Кермен Бақчысарай районының әнді ер юзінден ғайып олып кеткен көйлерден бұрыдыр. Черкес-Керменден Инкерманға қадар 10 километр месафе бар. Бірінші асырларда бұ көйді готлар яшағанлар. Черкес-Керменнің озу исе мешур Феодора князлығының сыңырына кірген. Мангуб енілген сон 1475 сенесі Османлы империяның Кефин вилайетінің Мангуб қадылығы деп адландырылды. Черкес-Кермен Османлы Султан 4-ші Мехметнің ферманларында та 17-ші асырда аңыла. Қырым ханлығы сынырына Бұкой 1774 сенесінден Қырым Русияге қошылғанына, яне 1783 сенесіне қадар кірді. Ләкін мерақлы ке, әскеден қалма весіқаларда ве әл язмаларда Бұкой әнді 12-ші асырда өзінің Черкес-Кермен ады іле аңылған. Әвеллері Ақярдайке Балықлава районына айыт Черкес-Кермен совет заманларында колхоз памет Ленинграда, соңра есе село Крепка кебі белі олған. 1960-ші сенелері есе сунни тарзда нерентабельное село оларақ жедвелге кірсетіліп, асылда ер юзінден сілінді. Балалықтан берлі менім үшін Қырым тасавур, Қырымны тасавур етсердім, анам бабам доған ерлерінен. Ве мен шындік турам, бұ менім үшін мұхаддес бір топрақ парчасында бұ бабамның, қартаналарымның олған еві ерінде. Ве бекем бұ ер мені чекті бөлі бір Қырымға келмек үшін. Черкес-Кермен бұ Қырымдаки ве бүтін дүниядаки олған бір қадими ердір. Чүнкі бұнда бұл вадеде яшаған инсанлар, бұнда яшар әділер тап 15 асыр милади әсабыдан әвел. Дүнияда, жығанда бөлі бір ең қадими инсанларының отырған ерлері Замил Хоба 1 ве Замил Хоба 2 еді. Демек, Черкес-Керменде инсанлар пек чоқ заманлардан яшар дилер. Демек, Москва тек башланыр дир хурулмаға, Черкес-Керман шу вақыт бар еді. Екатерина запт еткен сон хырымына Черкес-Керменден чоқ инсанлар сүргін етілмеш Мариуполь тарафында. Чүнкі бұнда екі дин бар еді, христианлық ве мұсулманлық. Құртмемет ағайын қобасы дейділер. Мына берді біздің немемізін, әмжемізін, не адын ұттым енді. Оны әуілері бар еді, әлі неме, доль деревні дейлер үште, әлі өледі. Неме бар еді, гөл бар еді, су жилған, андан немелерін андан суар еділер. Мында бізім, мына берлерде сулар ақып келеді. Епсі бар еді.
Черкес кермен, эски кермен кобалар шерчигинин этегинде жерлешкен. Ве этрафтаки кожаман каялар, узакта дымланган кыз күллесі, керчектен де өзінің кермен адыны аклай. Чүнки кермен, крепость кибе тержиме этіліп, асырлар девамында кой эалисыны эр түрлі душманлардан корчалаган. Кобалар исе да кадими заманларда инсанлар эви оларак, соңра исе 19-20 асырларда айван бахмак үчүн кулланылган. Женгтен эвел бу кобаларда өстүрүлген максулат, мейвалар, курулар тутулган. Женг заманларында куршундан ве бомбалардан сакланмак, кенеде бу кобалар ярдым этти. Бу кая ташларын ичиндеги деликлерге бакыңыз. Женгтен эвел черкес керманлар агач жада бутакларын алып, чешит биналарын төпелерин япканлар. Ве дайыма Кырымда эр бир койду болганы кеби, бу эвлернин төпелери, дамлары басамак-басамак жерлешкенлер. Сон эр бир хоранданы өзүнө бакыт кобалар бар эди. У кобалар ичинде бир заманда жашаганлар, сон цивилизация болгон сон эвлер курганлар. Кобалар оган как мал тутмага, пишен тутмага. Женг оганда лемшер эп бизин чыгарды, кобаларга бизин тыктылар. Сон бизин совет самолетлары киредди, көкөрөзүңдөр. Эпсин пулемёттан атып кетедилер. Биз одеял түшөдүк бели, одеял решётка кылып калды. Эпмиз жерге ятедик. Элеттирип, алемшелер де мын дедилер. Сон мага көрө лемшелер. Мында женг кетежек. Бу биринчи линия фронта обороны Севастополь черкес керман кире. Шон үчүн бу халкын женг үчүн алмак керек деп биздердин обозлорго койдулар. Биздердин көчүрдүлөр чөл тарафында Кожукел деген жерге биздин татар элине койдулар ишти. Өлмөсүн деп халк суук тек анда бардык. Биз анда 2 жыл жашадык. Энди кайтып аналарыбыз келди, үйлөрүбүздү ремонт этип кирдик мында. Не мында айван калган, не бир женг биткен жер. Крамиттерин коюп бир мышчык келген соба янына. Ана анам биздин топлоп балдардан ана бабам 49 сенеси өлгөн, 39 сенеси өлгөн. Агамалар женгт өлгөндөр. Ана биздин 4 тане баланы анам кетирди. Сон абы жерден де бир жакшы көрбөй башат. Демшери күттүлөр. Биз энди саба окумага баражак. Мектептерин ачтар пенжерлерин тактадан урлан крестлер кестеринен. Кобалар ичинде башкалардан айрылган бир коба бар ки, храм донаторов адландырылган бу таш келсеси рус эдебиятында тафсилатлыча таалил этилген. Эр аяк баскан ер кадими тарыхнын шаатыдыр. Кечмиште жашаган адамларынын ве пармакларынын излери бу ташлардадыр. Замил коба 1, Замил коба 2, Чилтер кая, Отмек каясы, Сейит каза кобасы, Акъяр жолундаки кара коба. Эр адынын астында тарих, тагдырлар, кубанч ве кедер саклы. Кырым сыяктары. Черкес керменин комшулары Юхары Каралес, Отаркой койлерыдыр. Эвеллери мектепке катнаганлар ялыныз 2 сыныфны бу жерде, калган сынып талебелери Отаркойге ве Каралезге барып окудулар. Мектеп бар эди мында. Ашамали деди, бу жерде дубледи. Орта мали деди. Сынып Заланкойде де 4 сынып эди. Отаркойде бар эди не? Я сам 5-нчи сыныптан мына жерде окуйду. 5-нчи сыныптан Отаркойге катнай эдилер. Отаркойде биздин неміз эди, сельсоветимиз. Анда бар эди не? Ожаларынын адлары. Черкес керменилер адет узре кок яда боз түстө көздөрү болгон, мазаллы ве сарышын бир инсанлардыр. Кадими замандардан берле эски кермен жыбарында жерлешкен эр мекен сайыбы истидатлы чөлмөкчүлөр, куюмчулар ве куруучулар болгон. Аягыбыз түбүндө сапланган 1 керамет парчасы буга делил болду. Черкес керманларынын айтканларына көрө, женгтен эвел таман бу жерде, бу каянын этегинде кавекане жерлешкен. Ве дайыма болгон экеби адет узре кой эркектери бу жерде топлашып, аларды меракландырган маселелерин музакере эткенлер ве койдоки кубанчлы жана аксине кедерли вакыялар акында икея эткенлер. Хафиф Елчик эскенинен бурунларыбызга мис кокулу бир ава урду. Онун себепчиси этрафта өскөн ве энди гонжелери көрүнгөн жана ачып башлаган чешит мейва терекелеридир. Юзум, армут, алма, кайсы, ювес, жевиз, фындык, кышта исе алардын курулары азырланган пекмезлери черкес кермен эалисинин кави саглыгынын темели эди.
Пападиелер, карабаш оту, дах чай, дах отлары, ве мен билмейм пек чох-чох чешит-чешит отлар, ве элбетте, билгенымыз кебе, халқымыз женгтен эвел пек сағлам ве энергия толу олған инсанлар олғанлар. Ве белки де бұның себеплері керчектен де хоқысы этрафха жайылған бу отлардадыр. Дөгірісін, черкес керімен дүл, черкес керіман. Мен пашпыртында черкес керіман язулы. Бұдым халқларды черкес керіман язулы. Şimdi ben tarih arşivden aldım. Крымская война 1864 года, Русско-турецкая война. Анда картасы бар. Анда именно черкес керман язулы. Черкес зы керман. Саат 4-те тұр екенлер, ахиректе жек адамлар. Кичек екенлер көйіншінде кім ахиректе деп. Саат 4-те епсі азырленіп чық екенлер. Сон епсі бір топлашып кіт екенлер ахиректе. Бұ көйде тезәлі шы чық олмаған. Мал чыкканлар, пенер, катык, яг ушулерни сатып экендер. Сон келечек, сон мевалардан кызылчок, таттуу шилер алып барадырлар да. Жең башлаганынан эсас аракетлер акыяр тарафында болуп кечти. Черкес керменлилер алада бомба сеслерине ве куршунларынын кая ташларына урулуп, нетижеде чыккан сызгырыкларына хатырлайлар. Ана жей ките-ките-ките айталар. Лемселер келе, лемселер келе, лемселер келіп шыққан. Біздер мына қобада отыр едік, әбі қобада. Суық, қарлы, яғмұрлы, яуа. Біздерін лемселер күзі шығардылар. Арабаларға қойдылар, ялан аяқ, ялан баш. Евге де қоймадылар. Алып күттілер. Білем анам айтеді, Бақты сарайын байыры дейді. Енді мұннан біздің бірді көшірділер. Жүкледілер поездларға, кенеде ялан аяқ, ялан баш. Алып күттілер Оралға. Бір станция ташладылар бізіні. Сен аяғында аяққа барымыз, сенге ұрба барымыз, сұрамадылар. Битлі-митлі қойды күттілер. 15 күн ау демір ел үшіне яттық. Бізді қоймай ер ең, ең ең. Ана сонанда 15 күннен соң бізінде бір ерге алып кеттілер. Ана оннан башладым, чалышма балам мен уақыт. Абыле бір қазан шоуымыз бар еді. Ау қазан шыққа анам шорба пішіріп ашаты еді бізге. Тез-тез жуып, ягіні жемі атауға кетедік. Ауле анда чекіштік 3 жыл. Аннан соң бұрдан... Енді тиземелер чағыра-чағыра бізін таптылар. Чағырдылар. Черчікке келіп шықты. Ана жең баштаған сұн, біздер бұ қобаларға кепіміз, біздер бұярымыз ашады, қытатам аяғы зайып еді, неткен еді. Анда ярымызанды отырды, ярымызда кеп мұнау қазақайын қобасыз еділер, бұны үшіне неттілер, құғыршаландылар. Женгте. Қар бабам екі қатлы әуі, бір қатлы әуі екі әуі бар еді берді. Оған топ түшіп, япшты. Біздер қобалардан шықып күткенде, ондан соң оларында қобалардан қоп шықарғандар, қожыққа деге күткенлер отырмаға. Бұл мен қар бабамдар. Қырым сиятлары. Сүргінліктен әвел черкес керменде 200-ге яқын азбар олған. Женг вақтында әйелінің ярысы ақиярға кетіп, о ерді чалышты. Черкес керменге де бек чоқ инсан келіп яшады. Шу себептен сүргінлікке қач асыл черкес керменлі чықты, белгісіз. Ана 15 минут беріп, әпіміз бұттым жемаатыны мазбезалыққа жейділер. Сабадан ашамға жақ үкінеште бұтым халқ мезалық шығытырды. Не су берділер, не аш берділер, лемселер. Орыслар. Лемселер қашқан вақытынды мұндан. Біз бияқта қобада татам бар әді. Мен анам и бабам бияқта сақландық ама. Башадылар атмаға. Енді бияқта қақ шыра бабама. Неметлаға сауысым деп, қорандағын сауым. Я енді өлді дейер кез. Бабам сон құшыра сауымыз деді. Бұрдан жап, тоқтан кібік олды, бағам айтты, керің балам бұндан авияққа кешейік, бияқ бұ тарафқа. Аннан келеді снарядлары ақыр тарафтан. Біздекені аяғын бұрдан башады, амам кірдік бұрдан юрған түбіне, бұғын кібік білім, татам парманы асқа ұқа тиген еді.
Даже у ерде янымызда атлар бары бір қаштанатын яралады, шетті өлген сойларды олды. Но бізге үшкір Аллаққа, Қорандамыздан сау қалдық. Асан 18 неме күні бізден шығарғанды, мен оңа шаштым әлі бүгін шашам. Наз бабам біздің елден бұяқ қажақ алып кейін сау есен. Бір ше алдырмадылар бағыма. Екі баба, анам бабам шықты, сон бағыма айтты да анау ақыраны кірейім деуге деді бір бұш. Жоқ деді, кебермеді бірден шаштық. Әлі де бізіні алып күттілер сүйренімесіне, анына үкіліп, сон ел бай нас кейінімізін білмейім мен опшым. Йылар кечті. Бұ инсанлар әнді ватандалар. Туған топыраққа басып үйрелер. Ләкін Кения вік Кения, бұ қорқын жүкедесі, мұтхиш вақиялар, үчілі вә ирадылы инсанларының көзлерінде яшларының пейда олмасына себеп ола. Әнді мұннан бізін бұрда көчірділер. Жүкледілер поездларға, кенеде ялан аяқ ялан баш, алып күтілер Оралға. Бір станция ташладылар бізіні. Сен аяғында аяққа барымыз, сенде Европа барымыз, сорамадылар. Битлі-митлі қойды күттілер. 15 күн ау демір ел үшіне яттық. Бізді қоймай ер ең, еу ең. Ана сонанда 15 күнен сон бізінде бір ерге алып күттілер. Напас, ана оннан башладым, чалышма, балам мені уақыт. Абыле бір қазаншымыз бар еді. Ау қазаншыққа анам шорба пішіріп ашат еді бізге. Тез-тез жуып, ягіні жема атауға кетедік. Ауле анда чекіштік 3 жыл. Аннан сон бұрдан енді тіземелер чағыра-чағыра бізін таптылар. Чағырдылар. Чертікке келіп шықты. 8 баладан мен анамы біз Заланкойда отырдық. Мен анам Заланкойға қайға күткен еді. Сүргін еттілер. Бабамда партизаннан несі связы оған сон, бабамда яқшылығынан несінен Өзбекистанда тұттылар, қападылар. Қатшылан анда чекіштік біз анасыз. Дүйтонға да түштік қаштайын қардашым. Өзіміздің де станса, Ленинабадның станциясына ташылаған еді дайым алтыме ері жоқ. Анда да біздің яқшы үшті бір қартаны көрдік те, қалың шалды. Шалын түміне бізің нетіп сабақтын алқытып дайым әмжеме берген еді Ленинабад станциясына. Бап әмжеме. Рахмет осын әпсін жанлар. Әпсілер өлігде қырымға бір кімсе кемеді. Бір дәне офицер, бір 5-6 дәне солдат. Бір дәнесі ел қапыда отырды, бір дәнесі мердвен түбін отырды. Автоматларынан осыларды. Бір дәне мердвен түпе көтерілді. Біздің үйіміз өлі яң стилде япылған үйлер. 12-13 басамақтан шықылған үй еді. Елдер, біз 6 бала ятамыз. Аз біле ашты біздің. Сайды. Соқта бармыздан да? Сайды. Аха. Жерді. Аман үйтеді кетіктілер біздің. Бар білемеміз шоу. Қайда топладылар халық? Койын аша башынан да жидылар. Құрғымы неме, солдатлар, көпеклер, немелерін төпесіне автоматшықлер. Койын башында немелі бар да, анда автоматшықлер нелер. Ну, өле сойлары бар. Бәрі бір шілер еуден кетірейім десең, құлақасыма еділер. Ну, Менде бүйік сой ек өкішті. Әні өлі нәметін. Сауыз. Үкледі алды кеттілер бізді. Сүйрен станциясына үкледілер и Оралға. Қырым сиятлары. Сүргінлік ерлерінде қырым татар мәдениеті ве музыкасы дегенде бірден ақылымызға келген эсас темсілжілерінден бірі Ержі Февзи Біляловның бешігі де бір заманларда Черкес Кермен әвінде асылған. Лекін бір аз кетчі, да бала екенде Февзи Біляловны Ақяр шеріне алып кетелер ве о сүргінлік заманына қадар өміріні Ақярда девам етті. Белді ке халқымыздың ана ватанға авдет етмесінде, милли әрекетті іштірак әткенлерінің тесірі бұйы қолған. Бұ инсанларының бежерген ішлері мисілсіз дәрежеде емігетледір. Черкес Кермен бөйлі әрекет көстерген инсанлардан бірі Амет Абдурамановның доған мекеніңдір.
Қызы әдебиет ожасы Шафиқа Абдураманова Қырымға келген ирк күнінден берлі бабасының көйіні зиярет еті. Бабам чоқ қатырлары Черкес керменні. Мына бұнда бұхая тереклер артында. Бу хаялардан, бу хаячықтан, о ерлерін артында еді. Бу хаячықтан чананен таяп, мына бұнда аша кетер еді. Бет көйіні иққан сон, бұнда бұ топрақлар көтерілді. Хадими чешме. Ве харшымызда ауташ. Ауташ чатлах. Ве бабам ирвақта айтырыды, аналары ебермезеді шу тарафа оларыны кезмеге айтырыды. Көресіз, андай таш чатлады, балар хорқарыдылер. Ама намам ехылачақ. Бабам раметлі келді, Черкес керменге 91-ші сенесінде бірінші сефер ве ілк сефер ве бақып шу ташқа біле бұ ерлерде қаршысындан айтты. Мына айладам тура шу таш. Черкес керменлі Зейтулла Ибраимов өзі аққында «Мен әрекетте олмасайдым, өзіме ер тапамазайдым» деп айта. Бұған чоқсы рәметлі адамларымыз күрешкен еді. Мен Черчіктенім. Яқты Малаев рәмет аға рәметлі, Халил Салидиенім, сон Ибраимов Абибулаев, сонда чоқ арқардашларымыз менларына. Шында қылымнан шықса, епсін керек бақытыны ерлеріне кетіріп язарым. Күрештік. Күрештік әмі, қорқу білмейедік. Евлерімізді балларымыз, аналарымыз, ағылап қалалар, сен қапай жақты оқылымлар едір. Біздер апайларымызға бірек помидор қой, бірек бір шығы қой, елға шығамыз. Біз анда шықтық. Бізіні 27 августа қалқымызны су ардылар, ұрдылар. Навай мәнесін клубны, это Навай кинотеатр Навайде. Сон біздерге келді қабер беле-беле халқымыз көтектенген ұрылған. Біз Шерчіктен, Бегабаттан, яқын Ташкент облысынан барайық дедік. Екінші майда, екінші сентябрде біздер бардық қанда. Ну бардық ама, но олар бек әзілінен кекенер, біздерін дискетенмі. Ем көтеклердер, ем ұрдылар, ем алдылар. 12 адам. Но мен айта жәм қысқадан, 12 адам ішінде еркезін қапарлар да, апайлар да, қыздар да, оғланлар да. Сон мен не үшін мен қапанлар екен деп, ем мегерім елдай білмейдім. Арсен Альчиков, ода бар екен, ау решені суда, кім не әпқаны. Мен озым бақсам, ау 12 адам ішінде ең апасты мен екенім. Ақасы, я призывал, не расходитесь, пока не дадут ответ нашим вопросу. У ең апасы ішке екен, халқым топлап тұрбақ. Ленуре Билялова 1961 сенесі өмір арқадашынен Черкес керменге келді. Ләкен... Дедім, топеде мотоцикл жоқ, анда топеде жол жоқ, деді. Янымыздан кешті мотоцикл, деді. Мұнда пек яқшы ақшам кемек керек. Бұ ежеп, бұ дуарлар лафете, мұна бұ четлер лафете. Сон ау апай шық бізіні кіргізді, сұтымызден неме кроватқа қойды, сон саба тұрсақ, бақсақ, көзім ашып бақсақ, неме не тұра екен. Абы орыс несі бар да, не она де, икона тұра екен. Вай, вейзи дедім, біз япқанымыз иконаның түбінде дедім. Ай деді, башқа адам жоқтыр, қайда ятажамыз, хоть ерде ятайық біз, деді. Сон біз яваш-яваш көйімізге қабыдан шығып кеттік, топырақ төгілген, бетон қойылған. Сон деді, кімге бұл қойылған мезарлықларын, деді, қарбабам мезарлықтар, қардашым айтты Феузи, мезарлыққа барайық, деді. Мезарлықтар тұрайды, 61 деп тұрайды. Сон бірдәне адам бізге рас келді, қолына помидордан, қопқадан кете. Сен дедім, балам дедім, бұл мезарлық, да деді, мұнда деді, татар балалар келілер, деді, бұл мезарлықын япачақ олдылар, деді. Мұна бұл деді, абы бетонны столбалар, деді, ол мезарлықын четінің қорчалайчақлар, деді. И сон шығып кеттік, сон бір қачылдан, сон бірді әкесек, қапы япылған, бізді уже мұнда көрсетмейлер. Я не үшін көрсетмейсіз сіз біздің десек, біз әті вы көпелі бұл көйіні.
Баксак балабан, балабан чучкалар, бияка баксак атлар, бияка баксак солдатлар. Это же наш дом вот здесь был, где десек. Олар айтар, скорее, скорее уходите, пока вы сами целые. Чарга дедилер. Сон аркадашым күчлүчү, сагылам бир адам эди. Жок деди, биздин эүбүз мен мында кайтып кележем деди. Вас не, как уже не видно, не будет. Это черкес карман вам не достанется деди. Сон аглай аглай биз ките-ките жаяу-жаяу каралес, маралес тарапка ките-киттик. Кайда барганыбызды да билмейм. Шындайында келем. Бир ши көрмөйм. Не юа. Бир деди мени деди отурган жерimiz деди бир деди коншumuz деди ана бул алда калдык балам 41-42 сенелердеги хариталарда черкескермен өз ады менен аңыла амма заманевий харитада не кырым татар не де рус адыны тапып оламазсыз это село исчезло из своих оно осталось как оно и было Люди приходят, вспоминают, но со всех его карт его уничтожили, вычеркнули. Хотели, чтобы забыли люди. Люди остались живы. Они все это все помнят. Кроме того, вот есть в картах это название сохранилось. Во всех картах, в энциклопедиях, везде. И где не откроешь эти боевые действия, везде это название этого села. И оно никогда не исчезнет. И дай бог, оно возродится. Ватанга йол соңу битмеген маниялармен толу. Кыйынлыклар, чекишүүлөр унутулмаса биле, эр шей энди артта калды. Халкымыз баба дедилеринин мекенларыны зиярет этип, бу ич бир шейнин кыясланмаган ватан авасыны толу-толу нефес алмакталар. Черкескермен ал азырда байырлы төпөлү өтнен өртүлген бир жердир. Черкескерменлилер инаналар, койдеки чешме ве чохракларда суу пайдалыдыр. Айырын куючуклары, бор чохрак, коба, чайыр куюсу, Осман эфенди чешмеси, эвел эзелден бу жерде алынган суу сагылык багышлады. Мисал оларак мына бу 1910 сенесине айт чешме яшларынын топланган жери болгон. Лекин шымды тесовке онын тарихыны бир кимсе билмей. Тек чешит савутларга толдырып, яшаган ерлерине көй түсіні кетірмек істейлер. Черкес керменлелер дайма майысының экісінде топлашалар. Ве енді 22 ел девамында бұ аня-нені бозмайлар. Біздер мұнда 87 сенесі мұнда көчті. Нәрде бабам еуі еді. 87 сенесі көчкенде бірінші келіп көрсетті бізді мұнда бұл еріміздің қайда көшіргенлерін. Мында сон 88-де топлаштык 2 майыста. Сон бабам айтты, эр жылы мында балдарым келиң дедилер. Мына бул биздин ветанбыз, биздин ерimiz. Очун эр жыл сон 89-да баштап эпси айтма газетке язма ана Ибраимов аби мен бабам. Агасы да Ибраимов это Север магазинде чалышайды. Мына жерде. Жеңтен эвел магазин 41 сенеси армия кытты. Армияда неме кайып болуп кетти. 3 жыл болду келгенибиз мында и 23 жыл мэрге келебиз. Эм эр жыл эр дайым торунлар, кээвлер, балдар, эпибиз, агалар, эмжелер эпибиз мында келебиз. Бабам өлгөн соң көчүп биз күчүк сүйрөн малысадовый деген жерге көчтүк. Анам кой экен, анда барып мен анда өстүм, бийдим. Бул Черкес кырманда татам бүйүк татам отур эди. Раметли эпси энди балдары да раметли болдулар эпсилери. Энди бу көрүшүүгө балдарга ялварам эр вакыт мына эр жыл мени көрүшүүгө кетирелер сау болсуңар мени бабамдын журту деп эр вакыт мына бу көйгө мен келем алла кабыл этсин балачыгым сау болуң бар болуң эпибиз теклешип топлашып буларын бу көйлөрүн яңы курмамы Бевуларын адларын сақырма, үншін әмпек істейдім. Топлашы бұл битум көйлер биткен әнде олмаған көйлерін бәрабер бір өзіміз топлашы бір қарара чықып, наз мүмкін бәрабер бұл ішінің көтерме.
Көйдөшлер корушугунда кечмиште ве сүргүнлүктө элек болгонлордун руху дуалар эле аңылды. Инсанларны жиддилик ве месулиеттик дуйгусу сарып алды. Сүкүнетте дуанын эр сөзүнө санки жанлар сесленди. Я кана будва я канастаин. Ихдина сиратал мустақима сиратал лазина анъамта алейхим гайрил магдуби алейхим валаддаллин. Амин. Соңра топлашып, текрар бу ернин эвлятлары доган мекенларыны ич унутмайып, ялыңыз йылда бир кере дегилде сык-сык келип кетмек киби истеклер яңгырады. Инсанларга черкескермен акында китап азырламак максады эле билген маалыматтарын топламак реже сеслендирилди. Черкескерменлер оз сайтыны да ачмак ниетленелер. Веда бир муим нокта. Кадими замандардан берли халкыбызга айт болгон бу ер ал азырда казак жемиетинин колунда булунмакта. Бу жерде жаш егит аскерлер арбий мешгулиятларын кечирелер. Кой черкескермен койу. Мына бу өзүңүз билесиз, сүргүнөктөн соң бүтүн Кырым татар халкы мындан сүргүн болгон соң, бу койун энди небеси урус казагы полонец алды. Шуни бу койунун немеси усайбы болду. Элге биз аризалар жаздык. Бахчысарай немесин районунун суттарда кечти. Эпси суттар бу казакка неметелер кол туталар. Эмне үчүн дегенде өзүңүз билесиз, улар чоклук, күч уларда. Bizim küçümüz ulevi yok. No bizim talabımız bu koyu cemaati kenedi bu koyunu kolga alıp bu koyunu sahibi olmağı gerek. Müslüman yerlerinde ecdatlarımızın toprağında bu video kadrlar izatsız. Черкескерменлер энди бир кач жылдан берли давалашалар, атта махкеме де болду. Лекин да бир нетижеге иришип оламадылар. Койнун өзүндө исе туристтер ыраатлануу нукталарын тешкелетелер. Факат кой эвлятлары рухтан түшмөйлөр. Илерде үмүтлери буюк. Эң асасы оларнын туган мекенде бала, торун ве энди торундан да торунлары эле сербест көрүшмөк ве кубанмак имканлары бар. Эски керменнин гарп кысымында Журла байырынын дигер тарафында помшу болгон топшан бурунуна таба кеткенде кыз күллесинин калымтылары көрүнмөктө. Кыз күллесине эски замандардан калган отлар ичинде сакланган кичик жолачыктардан барып жетмек мүмкүн. Мескүр күлле 11-13 асырларда ишлетилген. 33 сенеси бу жерде кечирилген археологик казма иштеринин нетижесинде күлле 14-cü асырда буюк янгындан соң гайып болганы белли болду. Иште насыл болса да жеңден эвел кыз күллеси эле шакалы адеттер де баглы болган. Көйдөшлөрүнүн өзлери айткандары киби эвел замандарда черкес керменден кыз бермек севмегенлер. Онун да себеби бар. Кудалар кыз сорамага келселер, сойсоплар ве комшулар кудаларын аяхапларыны бир чувалга топлап, та кыз күллесинин янына алып кете экенлер. Кудалар чыкса, аякка пиёк. Айны бу шаканы арабалар менен да япканлар. Кырым сыяклары. Пайнозу турган терек. Онун тамырлары топрак астында тарихнын эң гизли катларына кадар девам эткен теренликке узана. О эжатларыны жоймак истемей. Тамам бу жерде ве бу терек астында эжатларыбыздын наашы ве кемиклеридир. Чүнки бу алан черкес керменнин эски мезарлыгыдыр. Бу жерде бүтүн халыклардан энергияны алып саклаган ве өзүнүн генетик хатырасында калдырган суу эп акмакта. Демек өмүр девам эте. Бу суу тамчылары ташларыны кескени ве ириткени киби бир күн тарыхнын адалетсиз акыбетлерин де жок этер. Этрафны гүзелдештирер, ешиликке толдурар. Эр шей өз жерине кайтыр.
Асырлар девамында керманлар өз күчіні жоймадылар. Туған халқыны сақлап, хорчалап олдылар. Иншалла илері деді бойлы олыр. Вечеркес керманлар бұ ерге келіп, ялыныз ресімлерге яда хариталарға бақып, дегілді кенді қолларынян туған евлерінде яшай жақлар. Ве яш несіліні айны бұ туған топырағында өстірі жеклер.